Әсет алау тобынан бөлінгенде себебін ашып айтпағанды. Қазір ақиқаттың астарын ақтаруға әзір. Төрттікте үш жылға жоған салған өнерпаз ұжымда өзін жайсыз сезінгенін жасырмайды. Соңында квартеттегі кекілжіңдер бойызбентпен қоштасуға әкеп соққан. Бәріміз енді идеальный адам емес. Бүгін әртүрлі форс-мажор жағдайлар болып қалады. Топта жұмысы өте қиын. Неліктен? Өйткені топ ол бірдей как механизм. Ол бірдей қимылдамаса, біреу басқа жаққа шығып кетсе, бұзылып қалады. Арыстанбектің айтқанын бұрынғы топтастары да жоққа шығармайды. Бұл үш жігіт өзара тез түсініскенімен Әсеттің болмаса бөлектеу болған екен. Қиыншылықтары жаңа мінезін ұғыну, түсіну адам бір-бірімен. Бірақ біздің топта қазір ол периодтан жаңа ол қазақша айтқанда айта берейік. Иә, ол кезеңнен өткеннен кейін қазір бізде бәрі жақсы, өзіміз аға бауырдай сыйласып солай жұмыс жасап жатырмыз. Тіл табыса алмаған топ жігіттерін отандық шоу-бизнестің танымалдары да дер кезінде татуластыруға тырысып баққан. Алайда әртістер әрекетіне нәтиже болмапты. Оның жасыратын несі бар? Серік Ибрагимов ағамыз айтты. Қосылып көрсейші. Өзің жеке шығармашың жеке жүре береді. Алаумен де ән айтып жүре береді. Бәрің бірге бастадыңдар ғой деген сияқты. Бірақ мен ары қарай өскім келеді. Ал жыл басында тарап таяуда қайта құрылған алаулықтар Әсетті қатарға қосуға құлықты емес. Өйткені өзімізге осылай ыңғайлы, үшеуміз жұмыс істеген, үшеуміз ақылдасқан. Бүгінде бойызбенттен бөлек кеткен Арыстанбек күнігеше жеке шығармашылығындағы алғашқы тректің тұсауын кесті. Әнші жігіттің дебюттық туындысы «Самба Румба» деп аталады. Самба Румба бұл би атаулары, яғни өзінің стилі бар, өзінің жанры бар. Сол себепті бұл биді өте қатты жақсы. Жақындашы, самба румба ча, ча